Сәлем, достар! Бұл «Қазақша кино шоу» арнасы. Арнаға жазылыңыз, пікір білдіріңіз және достарыңызбен бөлісіңіз. Біз бүгін тағы да бір фильмге шолу жасаймыз. Фильмнің атауы «Союз». Бұл 2024 жылы Netflix платформасында жарыққа шыққан шпиондық боевик, комедия. Фильмнің басты рөлдерінде танымал актерлер Марк Уолберг және Хелли Берри ойнайды. Картина шпиондар командасының ерекше тапсырмаларды орындау барысында бастан өткеретін қиындықтарына негізделген. Фильм туралы айтатын болсақ, фильмнің жанры боевик, комедия. Режиссері Ричард Линклейтер. Актерлер Марк Уолберг, Хелли Берри, Симон. Сюжеті: құпия агенттердің кәсіби және жеке өмірлері қиылысқан кезде олар шпиондық миссияны орындап қана қоймай, өздерінің ішкі қайшылықтарын шешуге тырысады. Фильмнің ерекшеліктері: фильм жеңіл юмормен үйлескен динамикалық экшн элементтерге толы. Тартымды актерлік құрам, әсіресе Уолберг пен Берридің шынайы ойыны көрермендердің назарын аударады. Фильм көрермендерді бір сәттік көңіл көтерумен қамтамасыз ететін жеңіл, бірақ қызықты туынды.